Өзі небәрі 11 жаста, дегенмен тау шаңғысынан кәсіби спортшы. Ол кім дейсіз бе? Ендеше көріп таныс болыңыз. 11 жаста дегенді естіген кезде көз алдымызға кеше ғана мектеп табалдырын аттаған, оңы мен солын енді танып біліп келе жатқан жасөспірім елестейді. Алайда бұл ұғымның Кай Джонсқа қатысы жоқ. Өйткені ол небәрі 11 жасында тау шаңғысы спортынан профессионал спортшы атанды. Спорттың бұл түрін таңдауымның басты себебі ол тұратын өңірім. Шаңғышылар арасында танымал жер Джексон Хоул қалашығы, дейді Кай. Жастайынан өзінен әлде қайда үлкендерге қарап өсіп, қызығып, кейде жарысып та кететін. Соның нәтижесінде бүгінде кейбірін тіпті артта қалдырады. Тау шаңғысын жылдамдық үшін ұнатамын. Төмен қарай зулап келіп секіргенде өзімді құстай сезінемін. Дәл сол мезетте уақыт тоқтап қалатындай. Ал бұл сезімді сипаттау мүмкін емес. Кай Джонс күн сайын жаттығып, жаңа трюктар үйренеді. Өзін барынша сынақтан өткізіп, қабілетін толық пайдалануға тырысады. Ал бүгінгі жетістігі үлкен жеңістердің тек бастамасы екеніне сенеді.